есеппен 13 рет күледі екен. Әрине, көңілге шуақ сыйлап, езуге жиі күлкі үйретін себептің бірі бала. Баланың тәтті қылықтары мен кішкентай жетістіктері әр атанаға қуаныш сыйлары анық. Армысыздар, ардақты көрермен, эфирде ана мен бала және оның жүргізушісі мен Қарақат. Антибиотиктерді қандай жағдайда қалай қолданған жөн? Дәрігердің кеңесі. Ел боламын десең, бесігіңді түзе. Жасөспірімдердің психологиялық ерекшеліктері мен өзгерістері. Ләйлә Сұлтанқызы қандай ана? Ұлынан сұраймыз және сынаймыз. Тәтті толы шар, біз бүгін ойыншық жасап үйренеміз. Аналар мен балаларға арналған хабарымызды бастаймыз. Қазір дәрі-дәрмектің түрі көп. Дәріханалардан кез келген дәріні ешқандай кедергісіз еркін сатып ала аласыз. Әсіресе түшкірсек, жөтелсек те түрлі антибиотиктерді дәрігердің кеңесінсіз қолдана береміз. Бұл қаншалықты дұрыс? Осы сауалдың жауабын алу үшін студиямызға медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары санатты балалар дәрігері Айгүл Зұлқажы қызын шақырған болатынбыз. Хош келдіңіз, Айгүл ханым. Хош көрдік, саламатсыздар. Антибиотик қаншалықты зиян, қаншалықты, қай уақытта оны пайдаланған жөн, өзіңіз ашық әңгімелеп берсеңіз. Қазір қоғамда антибиотикті ретсіз қолдану өте белең алған. Бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі қазір үлкен ескертулер жасап жатыр. Өйткені аурудың қоздырғыштары осы антибиотиктерге төзімділік көрсетіп, соңғы кезде ауыр инфекцияларды емдеу үшін антибиотиктің, резервті антибиотик деп айтамыз, жоқ болып бара жатқанына алаңдаушылық білдіріп жатырмыз қазір. Дәрігерлердің барлығына оңды-солды антибиотикті тағайындауды шектеу қойып жатырмыз. Бірақ дегенмен де қазір біздің қоғамда белең алған, әбден үйренген мәселе, антибиотикті кішкене түшкірсе, салқын тисе, вирус инфекция оның қоздырғышына мән бермей, ата-аналар өздері ешбір дәрігердің нұсқауынсыз өздері қолдана береді. Антибиотикті өздеріңіз білесіздер, тек микробқа қарсыған әсер етеді. Екі түрлі антибиотик болады. Біреуі микробты өлтіреді, біреуі микробтың өсуін ағзада тежейді. Қай жастан бастап? Антибиотик бала дүниеге келген күннен бастап, жағдайы сол антибиотикті талап ететіндей жағдайда болатын болса. Қандай жағдай ол? Ол ауыр сепсис, туған кездегі мысалы қоздырғыш микроб болатын, аурулар болатын болса, антибиотикті пневмония болатын болса, іштен туып біткен, тағы да басқа бактериямен шақырылатын аурулар болса, сол кезде ғана антибиотикті қолдануға рұқсат етіледі. Міне, біз экранда да көрсетіп жатырмыз, иә? Вот мына жерде пневмококк дегеніміз балаларда көп кездесетін пневмонияны шақыратын қоздырғыш. Вот қазір соңғы кездегі зерттеулерге қарасаңыздар, зер салсаңыздар, вот пневмонияның антибиотиктер астында антибиотиктердің аттары берілген қаншалықты тұрақты болып кеткендігі. Мысалы, бір кезде алға шыққан пенициллин қазір пневмококка әсер етпейді. Пневмококк оған төзімді болып алған қазір. Вот сондықтан бұл слайдта сол антибиотикке пневмококк. Яғни баланың да ағзасы соған үйреніп алаттағыны әсер етпейді, ешқандайда. Баланың ағзасындағы микроб сол антибиотиктерге төзімділік үйреніп алатта, ол антибиотикті салсаңыз да, ол ешқандай әсерін бермейді. Және одан баланың денсаулығына түкте пайдасы жоқ. Пайдасы жоқ, керісінше кері әсерін тегізеді. Антибиотикті тағайындардың алдында қоздырғыштың қандай антибиотикке сезімтал екендігін анықтап алуымыз керек біз. Бірақ ол дамыған елдерде, мысалы, қазір қабылдауға келген жерден оны анықтай алатын өздерінің әдістері бар. Бізде ол әлі кең таралмаған. Тек қана больницаға жатқаннан кейін антибиотикке, қандай антибиотикке сезімталдығы бар екенін анықтау үшін анализдер жасалып, солар талданғаннан кейін барып қана антибиотик ауыстырылады. Оғанға дейін жаңа мен айтқан кең спектрлі антибиотик тағайындаймыз. Кең спектрлі антибиотик дегеніміз, айттым ғой, 2-3 микроағзаға бірдей әсер етеді. Ал ол оның кері әсері ағзадағы баланың ауруын қоздырып тұрғаннан басқа, баланың асқазан ішек жолында витаминдердің түзілуіне, иммунитеттің дамуына әсер ететін микробтар бар, микроағзалар. Солардың пайдалысын өлтіріп тастайды. Солдан болады да баланың жаңа иммунитетіне кері әсері болады. Дисбактериоз деп айтамыз, ішегіндегі жаңа микробтардың, пайдалы микробтардың жойылып кетуіне байланысты микробтарда, ішектегі микробтарда өзгеріс енеді, и баланың
шөтуі, салмағын жоғалтуы, иммунитеттің түсуі, осының барлығы антибиотиктің кері әсері. Тәбетінің жойылуы, иә, барлығы алып келеді. Тағы да экранға назар аударайықшы. Бұл слайдта мен сіздерге айтпақ болған микробтардың антибиотикқа сезімталдығын арттыру үшін қаншама ғалымдар әрекет жасағанмен, қазір соңғы 30 жылда екі ақ антибиотик табылған. Оның өзі резервтегі антибиотик екеу. Ол не деген сөз? Ең ауыр жағдайда қолдануға. Сондықтан оларды біз қазір антибиотиктардың сезімталдығын жоғалтпас үшін біз антибиотиктарды ұтымды пайдалануымыз керек, біз ұтымды тағайындауымыз керек. Біз қай кезде антибиотик тағайындалу керек екенін ата-ана да дәрігер де білу керек. Негізгі диагноздарын атап айтайықшы. Антибиотик қолдануға болатын негізгі диагноздар: іріңді баспа, іріңді орталық құлақтың қабыну ауруы, и мұрында болатын гайморит, синусит, іріңді, етмайдит, соларда, и сосын пневмония, бронхит именно микробпен шақырылған. Сонымен қатар зәр шығару органдарының іріңді қабыну аурулары, мысалы пиелонефрит, холецистит, мысалы өттің қабынуы, антибиотикті қажет ететін микробпен қоздырылған жағдайда. Ал бұл қажеттілері ғой, ең қажеттілері бұл. Ал енді қажет етпейтін, мысалға тұмаумен ауырған кезде тұмаумен ауырғанда ешқандай антибиотиктің қажеті жоқ. Мысалы жай салқын тигенде, түшкіргенде, жөтелгенде дереу антибиотикке жүгінудің ешқандай қажеттілігі жоқ. Ол жерде жылы сұйықтықты көп ішіп иммунитеттің өзінің жұмыс істеуіне мүмкіндік беру керек. Баланы үйдің режимінде, температурасы өте жоғары болатын болса төсектік режимде ұстау керек. Сол сияқты тұмау сияқты тағы қандай қажет етпейтін? Вируспен шақырылған аурулардың бәрінде антибиотик қажет етілмейді. Мінекей, иә, экранда да жақсы мәлімет нақты берілген екен. Антибиотикке тұрақтылық, сіз не істей аласыз? Вот антибиотикке тұрақтылықты болдырмау үшін сіз не істеуіңіз керексіз? Жаңа антибиотикті тек қана денсаулық саласының мамандандырылған дәрігер тағайындау керек. А баланың жалпы жағдайы жақсарса да антибиотикті тоқтатпау керек, курсын аяқтауыңыз керексіз. Дәрігер сізге 5 күн деді ма, 5 күн беруіңіз керексіз. Яғни 1-2 күн бергеннен кейін баланың ыстығы түсіп, өзі денсаулығы жақсарғаннан кейін оны үзіп тастауға болмайды. Яғни толық курсын алу керек. Толық курсын алу керек. Ешқашан қалған антибиотиктерді балаға бермеңіз, мысалы. Яғни құтыда қалған жыл мерзімін уақытына қарау керек қой. Жыл мерзімін уақытына қарасаңыз да, мысалы 17 жылдың декабрына дейін деп тұрса да, сіз алдында балаңыз ауырды и қалған антибиотик қалып қойды. Оны беруге мүлде болмайды. И сосын басқа адамдар өзіне тағайындалған антибиотиктерді, мен балама өткенде дәрігер осы антибиотикті тағайындап еді, сен де осыны берші деген, ол мүлде болмайды. Ондай антибиотикті ең жақсысы гигиенияны сақтап, дұрыс тамақтанып, салауатты өмір салтын қалыптастырып, иммунитетті көтеруге әрекет істеу керек. Рахмет сізге үлкен. Пайдалы кеңестеріңіз үшін, ал жас ата-аналар бұл өте бір қажетті пайдалы ақпарат болды деп ойлаймыз. Қазір әлемде ұлттық қауіпсіздік мәселесімен қатар тұрған жайттың бірі антибиотиктер болып тұр. Мамандар бұл мәселенің алдын алып, дәрі-дәрмек сатылымына шектеу қоймаса адам өміріне қауіп төнетінін айтуда. Олай болса, дәрігердің кеңесінсіз балаларға антибиотик беруден аулақ болыңыз. Ер жетіп қалған ұлыңыз бен бой жетіп келе жатқан қызыңыздың көңіл күйі, сезімі мен қызығушылығы, арман, тілегі мен талпынысы жайлы соңғы рет қашан сұрадыңыз? Жалпы жасөспірім шағындағы балаңызбен қарым-қатынас қалай болғаны дұрыс? Бұл туралы сіз бен бізге психолог маман Құралай Қалиева жан-жақты айтып береді. Құралай ханым, қош келдіңіз. Өзіңізді кезекті біздің бағдарламамызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Ал енді жасөспірім шақ, яғни өтпелі кезең деп жатамыз. Осы жастағы балалар мен ата-ана қандай қарым-қатынаста болу керек? Ең бірінші, бұл осы 10 жастан бастап 15 жасқа дейін балада, жаңа қазағым айтады ғой, балиғаттық жас деп, қандай өзгерістер болатынын ата-аналарға бірінші түсінікті болу үшін айта кетейік. Бұл кезде баланың ағзасында эндокриндік жүйе гормондарды көптеп бөледі де, гормондар көп болғанына байланысты баланың бүткіл ағзасы қарқынды дамиды, өседі. Өзі қанша бала болып тұрса да, ол баланың дене бітімінде барлық жағында үлкен өзгерістер болады. Осы өзгерістерге психикасы да шыдамай жатады. Соны ол өзін бала болып тұрып үлкен адамын деп есептейді. Ал ата-анасы оған баласы кішкентай әлі деп қарайды.
сөйтетті атанасының аялағаны оған жүркенішті боп көрінеді. Аялап отырған атанасынан бөлек сырттағы достары, мектептегі достары, көшедегі достары оған жақын адам сияқты көріне бастайды. Бұл жасөспірімдік өтпелі кезеңде тіпті өте жақсы оқитын лидер оқушылардың өзі бұзақыға айналып кетуі мүмкін. Ата-ананың айтқанын тыңдамай, өз бөлмесінде мынандай компьютерда, ұтқыр телефондарда отырып, өзінің әлемін құрып алуы мүмкін. Сондықтан ата-аналарға айтатыным, негізі жалпы психологтар айтады ғой, баланың бөлмесіне компьютер қойып қойған ата-ана, баланың бөлмесіне теледидар қойып қойған ата-ана, ол баланың тәрбиесінен қашқақтаған ата-ана деп. Баланың бөлмесіне ол нәрселерді қоймауға тырысу керек. Баламен көбірек сырласып, оның өмірінде болып жатқан қиыншылықтарға әрқашанда дайын екенін жан жүрегімен жеткізе білу керек. Жаңа сіз айтыпсыз, бөлмесіне компьютер, телевизор орнатпау керек дейсіз, жақсы. Бірақ енді ұялы телефонның бар екені рас қой. Бұған қалай сонда тыйым саламыз? Оның бір белгілі уақытта ұстатып, белгілі уақытта тартып алып қойып, оның да бір атана тарапынан уақыт бола ма? Мына ұтқыр ұялы телефондармен компьютерда отыру, сонымен теледидарда отыру, оның бәрі баланың экран алдындағы өмірі деп есептелінеді. Баланың қысқаша алғандағы экран алдындағы өмірі тәулігіне 2 сағаттан аспау керек. Содан кейін, мына телефонда, компьютерда қайда кіріп, нені көріп жатқанын атана тарихына қарап, история дейді ғой, бақылап отыру керек. Сенімділік білдіру керек әрине, бірақ тексеріп отыру керек. Мына өтпелі кезеңдегі жас өспірімнің жай күйі ол бірінші ода есею сезімі пайда болады. Одан кейін көңіл күйі құбылмалы болады. Қазір күліп отырып, қазір мұңая қалады, қазір сізді құптап отырып, дем сәттің арасында сіздің айтқан пікіріңізбен келіспей салады. Одан кейін жыныстық жетілу бұл жерде болады. Сол жыныстық жетілу гормондардың көбеюінен болады ғой. Сол кезде қыздар әсіресе мынау сән журналдарындағы әдемі модель қыздарға қарап еліктеп өздері адамдардың алғашқы бояуларды бетіне жаға бастайды. Бұл қай жас? Бұл қыздарда бөлек, ұлдарда бөлек жаста болады. Қыздарда сәл ұлдардан ертерек басталады. Оны мына қыздар 10 жас, 11 жасында қыздар жазғы демалыстан келген кезде бірден байқайсыздар, қыздар ұлдарға қарағанда үлкен болып өсіп кетеді. Бұған алаңдаудың қажеті жоқ. Уақыт өте келе, ұлда табиғаттың заңы дейсіз ғой. Уақыт өткеннен кейін ұлдардың өзінің уақыты келгенде қыздарды басып озады. Енді жаңа айтасыз, ертерек мынау боянуға әуес болып тұрады дейді. Ол сол жағдайда ата-ана қарсылық білдіру керек пе, әлде тыйым салмау керек пе? Түсіндіру керек. Енді жаңа жыныстық жетілу дедіңіз, иә? Сол тарапынан тәрбие сабағын ата-анасы жүргізеді ғой енді. Бірақ біздің қазақтың тәрбиесінде оны ұят санайды. Көбіне осы тұрғыда көп ашық әңгіме жүрмейді, шыны керек. Сол қаншалықты дұрыс? Мысалға, кілең ұлдар тәрбиеленіп жатқан отбасында анасы ұл баламен сол тақырыпты әңгіме жүргізу керек пе? Әлде әкесі жоқ жағдай болады. Осы тұрғысында не дейсіз? Мына отбасындағы ұл мен қыздың тәрбиесіне бірдей көзқарас пен әке мен шеше бірдей қарау керек деген көзқарас ол дұрыс емес, жаңсақ көзқарас. Ұлды нағыз еркек қып тәрбиелейтін әке. Әке айналысу керек. Енді белгілі бір жағдайлармен әкесі жоқ отбасында өмір сүріп жатқан ұлдарға өте қиын болады. Баланы әкесіз қалдырмас бұрын, егер Алла алып кетсе енді амал жоқ, әкесіз қалдырмас бұрын аналар ойлануы керек. Ең бірінші әкесі ол кісіге керек емес болса да баласына нағыз еркек болып қалыптасуына керек. Ұл баланың өсу барысында ананың сол тұрғыда әңгіме айтуы, тікелей болмаса дағыны бұл астарлап әңгіме жүргізуі қаншалықты керек? Ана жалпы еркек балаға ондай нәрселерді айтпағаны жақсы. Ананың баланы ұлды тәрбиелеген кезіндегі негізгі ұстанымы мынау болу керек қой. Ол өзі нәзік болып көріне біліп, ұлының алдында. Сол нәзіктікті ұлына қорғатуды үйрету керек. 3 жасынан бастап. Сонда ол өскен кезде өзінің отбасын қорғайтын, алған жарын қорғайтын, қартайған әке-шешесін қорғайтын азамат болып өседі. Мен сіздің де пікіріңізбен толық қосыламын. Ал қыз баланың жаңағыдай жыныстық жетілу жағдайына байланысты ол кезде анасы міндетті түрде сөйлесуі керек анасы. Сондай-ақ қараңызшы, тұлғаішілік қақтығыс қалай түсінеміз? Мына тұлғаішілік қақтығыс гормондардың өсуіне байланысты баланың ішінде 2
пікір болады. Екі пікір болады. Мен үлкенмін, үлкен тұлғамын дейді да, сонымен бірге мен басқалардан айырғымашылығым жоқ, мен әлі баламын деп. Сол екеуі бір-бірімен қақтығысқаннан кейін адамда эмоционалды әр түрлі жай күйде болады. Осы эмоционалды жай күйді бақылап отырмаса ата-ана, олар ішімдіктен де бөлек басқа агрессиялық жағдайға душар болып, өздеріне қол жұмсап жататын балалар содан болады. Ата-ана тарапынан көңіл бөлмеушілік жоқ болғаннан кейін. Ата-ана осы кезде қалай көмек бере алады? Қалай сақтап, қалай осыдан қорғап қалу керек? Бұдан қорғап қалу үшін ата-ана ең бірінші өзі үлгі болу керек. Арақ ішпе, темекі шекпе, жаман адамдарға қосылма деп айтпастан бұрын, өзі ешқашан баланың көзінше, тіпті өмірде қолданбағаны жөн. Мың рет айтқаннан балаға бір рет көрсету керек. Дұрыс. Өзі темек тартатын атана, баласына темек тартпа деп айтып отырса, баласы оны тыңдамайды. Және ол күлкінішті ғой, өзі бейтіп ойлап отырған. Өзі соған лайық болған кезде ғана атана соны ұсыныс жасағанда баласына нәтиже көрінеді. Дұрыс. Екінші? Екінші, имандылыққа баулысын. Иманды, мына ұлттық тәрбиемен тәрбиеленіп келе жатқан баламыз ешқашанда басына қандай қиын жағдай түссе де өзінің имандылығының, ұлттық тәрбиенің арқасында жаман жолға бармайды. Құралай ханым, Нәжден, біз темекі көріп тұрмыз, иә? Енді ешкімге де жасырын емес, барлық қыз баласына болсын, ұл баласына болсын, осы аумалы төкпелі кезеңде бір құмартып тұрады, бір дәмін татқысы келіп тұрады. Соның кәдімгі дәмін татқанын ана ретінде сіз сезген жағдайда, балаңыз үйге кірді, сіз біліп тұрсыз. Бірден лап беру керек па? Бірден соны қалай жеткізу керек? Енді осыған келесте мүлдем жоламайтындай қылып. Дұрыс емес қылықты істеп келгенін білген жағдайда бірден оған қысым түсіруге болмайды. Әсіресе мына жасөспірімнің өтпелі кезеңінде не нәрсеге қысым түсіресің, соны ерегесіп барып істейтін болады жасөспірім. Оған сенім қалыптастыра отырып, сырласа отырып, өзімен әңгімелесе отырып, соның дұрыс емес екенін айтып түсіндіру керек. Ал қысым түсіріпті ма сонда? Басқа қандай тәсілдері бар? Тура сол өтпелі кезеңді күтіп отырмай, оны кішкентай кезінен бастап үйрете беру керек қой. Сонда жеңіл формадан, жастайынан, жеңіл формада өтеді. Қазақ бекер айтпаған, ұлым жақсы болсын десең, ұлы жақсымен ауылдас бол, қызым жақсы болсын десең, қызы жақсымен ауылдас бол деп. Кішкентай аулада ойнап жүрген баланың өзін електен өткізіп отыру керек. Яғни араласып жүрген достарын жақсы тани білуіміз керек, иә? Ол өсіп, жас өспірім болып, өтпелі кезеңде ол қиыншылық көрсетіп жатқан кезде, ол басын ұстай қалып жүгірген ол кішкене сәл кештеу болады. Ертерек бастау керек бұның бәрін. Рахмет, Құралай ханым, сізбен ұзақ қай тақырыпта болмасын әңгіме айту өте қызықты әрқашанда. Рахмет, алғысымызды білдіреміз. Қазақстан Республикасының конституциясында балаларына қамқорлық жасау және оларды тәрбиелеу ата-ананың табиғи құқығы әрі парызы делінген. Ендеше баланың қамқорлыққа аса зәру болатын жасөспірімдік кезеңінде барынша жақын болып, оның айнымас досына айналғаныңыз абзал. Отызыншы қазан күні Астанадағы ұлттық академиялық кітапханасында латын әліпби залы ашылды. Аталмыш залда латын әліппиіндегі ұлттық алфавит түрлі семинар-тренингтер, оқу курстары, сондай-ақ лингвист ғалымдардың онлайн кеңестері оқытылады. Бұл залда 1929-1940 жылдар аралығында жарық көрген латын графикасы негізіндегі қазақстандық кітаптар мен мерзімді басылымдардың көрмесі және тақырыптық жаңартылған нұсқалары қойылған. Альберт Эйнштейннің бақытты өмірге жету құпиясы жайлы жазбасы Иерусалимдегі аукционда 1 миллион 300 мың долларға сатылды. Оны Эйнштейн 1922 жылы Токио қонақ үйінің қызметшісіне берген. Белгілі ғалым қағазға неміс тілінде үнемі табыстың артынан қуу мен әурешілікке қарағанда тыныш әрі қарапайым өмір көбірек бақыт әкеледі деп жазған. 14-ші қарашадан бастап хабар арнасында «Ана жүрегі» деп аталатын телехикая қалың көрерменге жол тартады. Әлеуметтік драма 12 сериядан тұрады. Телехикая қазіргі қоғамның ең өзекті проблемаларының бәрін қамтыған. Отбасы құндылықтары, ананың үйдегі хам қоғамдағы рөлі, өмірге деген құштарлығы, балаға деген бал сезім, тар жол тайғақ кешу мен тағдыр тәлкегі «Ана жүрегі» картинасының негізін құрайды.
Бүгін ана мен бала бағдарламасына Қазақстанға танымал тележүргізуші Ләйла Сұлтанқызы келеді. Бірақ одан бұрын студиямызға оның ұлы келіп отыр. Біз осы сәтті пайдаланып, баласынан анасы туралы сұрап, біраз шындықты біліп алайық. Ал сәлем Сағадат қалғалай. Жақсы. Аналарың өте танымал тележүргізуші. Ал сендерге қалай жалпы аналарының осылай танымалды адам болғаны, жұлдыз болғаны ұнайма? Әлде қарапайым, күнделікті, сабаққа сендерді шығарып салып, қарсы алып, үйде отырған ана көбірек ұнайма? Танымалдылық... Мектепте нау Ләйлә Сұлтанқызының ұлы деп... Иә, адамдар көп таны береді, бірақ үйде жай отырғаннан не пайда? А, оның пайдасы жоқ, иә? Иә. Яғни саған жұлдыз болғаны көбірек ұнайды, иә? Мысалға, ол жұлдыз болса, ол оның бағдарламаларына көп мықты және ақылды адамдар келеді, және ол анама өзінің ойларын ашық айтып, анам оны маған айтады кейбір кездерде. Ал сен өзің болашақта кім болғың келеді? Бизнесмен. Бизнесмен, неге? Себебі бизнесмендердің ақшасы көп, иә? Иә. Ал Сағадат, олай болса, мен саған қазір бірнеше сұрақ қоямын. Сен нақты жауабын бересің. Дәл сол сұрақты сәл кейінірек анаңа қоятын боламыз. Жарай. Кестік қой. Сенің ең сүйікті тағамың қандай? Пицца. Жақсы. Ең жақын досың кім? Мектептегіні айта берсем бола ма? Ең жақын, көп араласатын, сен жақсы көретін, сен сенетін досың? Анам. Достарыңның ішінде жоқ па досы? Кейбіреулерге сенбеймін, олар тастап кетеді. Жақсы. Ең жақын досы Сағадаттың анасы екен. Күніне неше сағатыңды компьютердің алдында өткізесің? Шындықты айтамыз. Кейбір кезде 30 минут, кейбір кезде шектен тыс, бір жарым, бір сағат. Сен үшін шектен тыс ол қанша уақыт? Бір сағат. Ең қатты ұнататын компьютерлік ойын? Компьютердегі сен ұнататын ойын. Ол қандай ойын? PlayStation айта берсем бола ма? Білмеймін мен. Оны ойнайтын сен ғой. Сен қандай жауап бересің, мен соны түртіп жазам. Компьютер ма, телефонда бола бере ма? Бәрібір, планшет, телефон, компьютер. Жарайды, PlayStation-да FIFA деген бар, 18, FIFA 18, футбол ойын. 18? Иә, FIFA 18. Әкеңнің саған өте жиі айтатын ақылы қандай? Шынды айта берейін ба? Иә, әрине. Шашыңды көзіңе түсірме дейді. Тамаша. Ең соңғы сұрақ, арманың не? Барлық отбасым тату болып, бірге болу, және де ата-анамның денсаулығы жақсы болсын. Отбасымыз түгел болсын. Отбасының амандығы. Иә. Иә. Рахмет айналайын Сағадат. Ендеше келе ғой ортаға. Мен сені шақырамын. Ал қазір енді анаңа дәл осы сұрақтарды қоятын боламыз. Бірақ сен көмектесіп қойма, жарай ма? Ол екеуміздің арамыздағы құпия болсын. Ендеше біз Сағадаттың анасын, белгілі тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызын ортаға шақырамыз. Ал, Ләйлә, қош келдіңіз. Сағадат екеуің не білдірдіңдер, а? Білдірген ештеңеміз жоқ, төрлетіңіз. Сағадат. Ал енді балалы үйдің ұрлығы жатпайды дейді ғой. Біраз Сағадатпен күшті әңгіме жүргіздік. Енді сол әңгімені әрі қарай анасымен өрбітпекпіз. Енді осы орайда ана мен бала бағдарламасының атынан хабар арнасының тікелей эфирін жүргізіп, жаңа маусым, жаңа бағдарлама басталып жатыр. Сәттілік тілейміз, құттықтаймыз. Жалпы тікелей эфир демекші күнде жұмыс. Тікелей эфир жүргізу оңай емес, оны барлығымыз жақсы білеміз. Балалардың тәрбиесіне қаншалықты уақыт қалып жатыр? Не айтамыз енді? Тікелей Сағадаттың анасына бұл сұрақ. Негізі балалар таңғы сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін сабақта. 8-де кеткеннен 5:30-да үйге келеді, одан кейін тамақтарын ішеді, одан кейін ойнайды, ойнағаннан кейін жаңағы үй жұмысын жасайды, сондай-сондай. Енді жұмыстан мен осы біраз уақыт болды, өзіме уәде бердім, мынадай қарақат. Күйген дүние күйсін. Баяғыдай таңның атысы, кештің батысы жұмыс істемеймін деп. Шын айтам, өйткені бар ғой,
шаршап кетті, мұйым тоңғайым кетті, кәдімгідей бар ғой. Балаға қолым тимейді, баланың бір тәрбесіне бір жақ апарып кетейін десең, киноға барайын десең, уақытың келмей жатады. Бір екі-үш айдың көлемі болды, маусымнан бері кішкене қолым босады, ол рас. Және де шетелде жаңағы тіл үйреніп келдік, үйттік, бүйттік, содан бері көбірек көңіл бөлуге тырысамын. Оған дейін әрине мен айыпты шығармын. Өйткені кешкісін 7-8 үйге барғанда бұлар тамағын жеп қояды, тек қана сабақты бірге оқимыз, ар жағында 9-дарда жатуға ыңғайланамыз. Сабақты бірге оқисыз, а? Мүмкіндігінше. Бірақ бір жақсы Сағадаттың, енді кішісі кішкене еркелеу, Сағадаттың бір жақсы Сағадат өзі оқиды. Бір қатты қиналғанда ғана менен сұрайды, онда да мен кейбір математикасын мүлдем түсінбеймін, кішкене қиындау екен математикалары біздіңкінде емес. Ал қазақ тілі, орыс тілі, біздің орыс тіліміз онша емес енді, жарайды, иә? Ағылшын тілі ол жағынан көмектесеміз. Өзіңізді қандай анамын деп есептейсіз? Өзіңізге былай мен үшін басқа аналар мықты сияқты болып көрінеді үнемі. Өзімді ол кемсіткені немесе бір жаман деп атып жатқандықтан емес. Әй, мен осыны бере алмадым ау, әй, мен мынаны туып бүйте алмадым ау дейтін сәттер көбірек болады. Бірақ та бір жақсы, мен сырлас аламын, әңгімемізді айта береміз. Мысалы, балалардың арасындағы қазір енді бір өтпелі кезеңге жақындап келе жатыр ғой, қыз бен жігіттің арасындағы бір махаббат туралы сұрақтар қойылса, емін еркін айтыла береді көп жағдайда. И сондықтан өзіме өзім, мысалы, мен жақсы немесе жаман анамын деп айтқан дұрыс емес. Жақсы, біз онда бұл сұраққа былай өрбітейікші. Жаңа сіздің жалпы қандай ана екеніңіз, қаншалықты балаңызға көңіл бөлетін бөлмейтініңізді біз жаңа Сағадатқа бірнеше сұрақ қойғанбыз, дәл сол сұрақты өзіңізге қою арқылы анықтап көрейік. Ең жақын досы кім Сағадаттың? Инсар. Инсар деген кім Сағадат? Айта ғой енді. Инсар деген мектептегі ең жақын досым. Мектептегі ең жақын досым. Солай ма? Кейбір кезде мен оған сене алмаймын. Сене алмайсың? Иә. Жақын дос болғанда, құдай-ау, онда қалай кетеміз? Инсардан басқа... Өте бір жақсы көретін жақын досы. Көршіміз болуы мүмкін, көршінің баласы, мират болуы мүмкін. Сағадат, бізді саған осы сұрақты қойған кезде, осындай бір досыңның есімін атайды деп ойлаған біз. Мен басында атам келдім, бірақ сіздер құпиян жасыр отқандар білдім да, ана дей салдым. Кім дей салдым? Анам дей салдым? Менің досым анам деп жауап берді. Яғни, менде сенетін дос жоқ дегенге келтірдік. Бүгіннен бастап, онда біз екеулеріңіздің араларыңыздағы достық сезімнің күшейе түсуіне, арта түсуіне тілектестік білдіреміз. Сағадат болашақта кім болғысы келеді екен? Ой, енді арман күнде өзгере береді. Кішкене футболист болам деді жазды. Одан кейін бір кездері бизнесмен болам деді, бір кездері қаржыгер болам деді. Енді көбірек сол бизнесменге ойын бұрады ау деймін, өйткені солай ма? Өйткені себебі? Себебін айтшы, неге? Себебі бір күні бізге мұғалім кім болғыларын келет деген тақырыпқа эссе жазыңдар деді. Барлығы бизнесмендарды жазды, олардың қаржылары туралы, шығындары туралы, сосын мен де бизнесмен болғым келіп қалды. Яғни көпшіліктің ойын сен де қолдап жібердің ғой? Сен де қолдап жібердің ғой. Мен сені ойлаған едім, Гонконгтағы анау биржада жұмыс жасағым келеді, сондықтан мен бизнесмен боламын деп айтады деп. Жақсы, арманыңа жете ғой. Өте жақсы арман, тамаша арман. Дұрыс жауап бердіңіздер бұл жерде. Ал үшінші сұраққа көшсек, күніне неше сағатын компьютердің алдында өткізеді? Бір сағатқа дейін рұқсаты бар енді. Демалыс күндері солай уағдаласқан біз. Плюс-минус бұзылады ол уағдаласқанымыз кейде. Яғни шектен шыққан уақыты? Негізі бір сағат деп келіскен, сон көрет екеміз келіскенде, иә, бір сағатқа дейін. Тамаша, иә, жауап нақты осылай болған болады. Бізде де ең Сағадаттың сүйікті асы қандай? Пельмени. Түшпара. Оңай сұрақ. Түшпара, Сағадат. Сен пицца дедің ғой? Пицца жалпы бүкіл балалардың сүйікті тағамы. Фриді осы қоймадың ба? Жақсы, тамаша. Арманы Сағадаттың. Енді арманның ішінде ол кім болам деген сұраққа жауап шығар көбірек енді болашақта. Басты армандарының бірі сол, менің ойымша енді менің балам қаншалықты пәлсапаға орын бергенін білмеймін жауабында. Бірақ та сол әке-шеше маман болса екен, бәрі жақсы болса екен деген. Яғни отбасының амандығы.
Сондай жауап болу мүмкін. Сондай ақ, әкесінің өте сағадатқа жиі айтатын ескертпесі ме, өсиеті ме? Ой-ой. Ол қан, не болды екен? Не болды екен? Ең көп жиі айтатын сөзі әкесінің. Ой, ұстадыңыздар ғой бізді. Енді... Ақылы, тыйымы. Я. Негізі, әкесі ұрыспайды. Ұрыспағандықтан да оның жай ғана дауыс көтеріп, немесе бұлай қабақшытқаны бұл үшін ұрған мен тен баланы, да? Қатты соншалықты жақын қабылдайды. Кішісі Сағадатқа қарағанда дерскилау кішкене. Қорықпайды, ойына келген ашық айтатын. Сағадат кішкене қабаққа қарайды, содан кейін маған қарайды. Сонымен, әкесінің жиі айтатын ескертпе сөзім екен. Жақсы оқы деу мүмкін. Күнделікті өмірде. Ол сондай бір, бізде бір күрделі сондай осындай деген өсиет айтады. Қиын сөздер шығар мүмкін. Жаман болма. Жарайды Сағадат өзің айтшы анаңды. Қинап жібердік қой. Шашыңды көзіңе түсірме. Мінекей. Соған қарағанда сенің шаш үлгің онша әкең көңілінен шықпай жүр ма Сағадат? Жағдай керісінше. Сағадат үнемі шашымды кесіп тастайыншы дейді, қысқа қып алайыншы дейді. Оған әкесіне өте ұнайды, мына шаштың құлақтың жабық тұрғаны, мына жерден сәл ұзын болып тұрғаны. Мынау яғни шаш үлгісі сенің өзіңнің қалауың емес, әкең ұнайтындық па? Иә. Ал енді соңғы сауал. Барлық балалардың компьютерлік, әсіресе ер баланың ойнайтыны рас. Ең Сағадаттың сүйікті ойыны. Қазіргісі сол Counter-Strike ойнап жүр. Осыдан бір 5 күн бұрын сатып алуға рұқсат алған болатын. Жарайды дедік. ГТА-ға көңіл кетер. Телефон мен ойнайтын ойыны қандай еді? PlayStation ойнайды. А, PlayStation футбол ғой. Иә, футбол не ғой? FIFA ғой. FIFA 18. FIFA 18. FIFA 18. Ой, жақсы. Бәрекелді. Қошемет көрсетейік, құрметті көрермен. Сонымен бірнеше сұрақ қойылды. Сұрақтың бір екеуін, үшеуіне ғана дұрыс жауап берілмеді, қалғаның барлығы дұрыс. Ана мен бала бағдарламасы, сонымен анасы баласын өте жақсы біледі, таниды деген, мән береді деген баға беріп тұрмыз. Жарайсыздар? Бұнымен біздің сынағымыз әлі таусылған жоқ, достар. Мен дәл қазір ортаға белгілі психолог Құралай Қалиева ханымды шақырамын. Қош келдіңіз. Мінекей, біздің студияда өзіңіз танитын Ләйла ханым және оның ұлы Сағадат. Ана мен балаға бірдей өткізілетін тәжірибе, ойын ба, не нәрсе? Өзіңізге кезекті берейік. Ана мен балаға тұлғалық қасиеттерін анықтауға арналған тест. Мынау пішіндерді тұлғалық қасиеттері ұқсас адамдар өздерінің жүректері қалып таңдауы керек. Бірінші ойларыңызға қай пішін келді, қайсы ұнап тұр, соны таңдай қойыңыздар өздеріңіз. Кімге қайсы ұнайды? Сен жауабыңды. Маған жасыл ұнайды. Саған сары. Үш бұрышты таңдаған адамдар лидер адамдар, көшбасшы адамдар. Олардың өздерінің өзіндік ойы бар, өзінің принциптері бар. Біреудің айтқанын оңайлықпен тыңдай қоймайды. Армандарына адал, мақсаттарымен ауыратын адамдар. Құралай ханым, түсіне мән береміз бе, әлде тек пішініне қарап ой түйеміз бе? Бұл жерде пішінге ғана мән беріп отырмыз. Жақсы. Ал мына тік төрт бұрышты таңдаған адамдар, олар өмірінде өзгеріс жасағысы келетін адамдар. Қалауларының арқасында өмірлерінде көп деген жақсы жаңалықтар ашатын адамдар. Олай болса, Сағадат, сенде сондай билік болса, иә, мына өмірде не нәрсені өзгертетін едің? Саған не нәрсе ұнамайды? Жаңа идеяларды өмірге келетін сенің. Қандай идеяны іске жүзіне асыратын едің? Тереңірек қара. Жағдайға дәл қазір емес, жалпы қоғамда болып жатқан. Экологияны тазартар едім. Жақсы, бұл енді жалпы сипаттама ғой, иә? Ал енді келесі экранға назар аударайық. Мына жердегі шыққан сөздердің оқылуын емес, түсін айту керек. Ләйлә ханым, сізден бастайық, иә? Жақсы. Ал айтыңыз. Көк, сары, қызыл. Мен не сұрадым? Түсін айт дедім. Түсін айт көп жасыл болу керек. А, реттілік болды. Дұрыс. Мен сен айтамыз? Сағдат. Қызыл, көк, жасыл. Енді бұл жаттығу ғана болды. Енді келесі жылдамырақ этапына өтейік. Жақсы. Логика, Сағдат. Ал енді жылдамырақ айтамыз. Ал кеттік, Ләйлә. Тек қана түсін айтамыз, е? Қызыл, қара, қоңыр, күлгін, сары, жасыл, күлгін. Ашық күлгін. Бәрекелді. Жақсы. Енді? Дайынбыз ба, Сағадат? Қызыл, қара,
қоңыр, көк, көк, ашық жасыл, жасыл, күлгін. Бұл жердегі негізгі құпиясы адамның қай миының қай жартышары жақсы жұмыс жасайтын анықтайтын тест. Негізінде сол жақ, мидың сол жақ жарты шары бұның әрттеп оқытқызады. Соны жеңе біліп, түсті көріп айталған адамдардың оң жақ жарты шары жақсы дамыған деген сіз. Сол жақ жарты шары дамыған адамдар, олар үнемі логикасы, математикасы, тілі мықты адамдарды оң жақ жарты шарын жаңағы түстерді бірден көр, бірден болмаса да артынан кейін түсінгеннен кейін айттыңыздар ғой. Яғни сіздер шығармашыл адамсыздар. Музыкалық қабілеттеріңіз, сұхтарыңыз мықты деген сіз. Соны ажыратып. Сонымен Құралай ханым, Ләйла мен Сағадат бұл сынақтан қалай өтті деп бағалаймыз? Екеуінің негізгі қабілеттері логикаға емес, ұқсас иә. Шығармашыл, сұхтары мықты адамдар. Енді қазір кімнің ойы ұтқыр екен, анасының ба, баласының ба, кім бірінші табады екен, соны көрейік. Ләйла Сұлтанқызы, сіздің бес ұлыңыз бар. Сағдат анаңның бес ұлы бар. Соның біреуі кітап оқып отыр, біреуі шахмат ойнап отыр. Үшіншісі сурет салып жатыр, төртіншісі дене жаттығумен айналысып жатыр. Бесіншісі не істеп жатыр? Сонымен Сағадат? Ұйықтап жатыр. Ұйықтап жатыр. Тағы ойланып көрейік. Енді бәрі, логика бәрі. Не жоқ? Телефон көру. Телефон шықып отыр ма? Ойын ойнап отыр, е? FIFA ойнап отыр, е? Жауабын аша қойыңыздаршы. Ал жауабын ашайық. Бесіншісі? Шахмат. Жалғыз өзі шахмат ойнай алмайды ғой. Бұл логикаға берілгенде ақсап жатқан себептеріңіз, міне, шығармашылсыздар сіздер. Жақса, тамаша. Келісеміз. Ал Құралай ханым, рахмет сізге. Бағдарламаның атына алғысымызды білдіреміз. Өте бір қызықты сынақ болды, әдемі сұхбат болды. Алдағы бағдарламаларда біз сізбен жүздесеміз. Ләйла, бүгінгі тақырыпқа сай, енді ана мен бала бағдарламасы болғаны ғыл, тікелей баланың тәрбиесіне, балаға арналады ғой, көбіне әңгіменің желісі де тақырыпта сондықтан да. Сені бала тәрбиесінде бүгінгі таңда не алаңдатады? Көп дүние алаңдатады, әсіресе отбасы құндылығы. Кішкене жойылып бара жатқан алаңдатады. Ол тікелей менің өзімнің отбасыма қатысты дүние емес шығар, бірақ та көп жерде байқайтыным да, көріп жүргеннен кейін, мысалы үлкенге деген құрмет, отбасындағы мысалы әке-шешеге сіз деп сөйлеу, қарапайым дүниелерден құралады осының барлығы. Әркімнің отбасы ол мысалы ешкімді кіргізбейтін, тек қана сол отбасының мүшелері ғана білетін өзінің құпия сырлары, принциптары болу керек. Мінекей әрбір отбасында осындай құнды дүние көп болса екен деп тілеймін шын. Сол отбасына ғана тән. Ой деп айтқанда сол отбасының мысалы, біз оның қандай да бір дәрежесін айтпай, оның тәрбиесін айтатындай жағдайға жетсек. Баласына берген тәрбиесін айтатындай жағдайға жетсек. Әкесінің балаға деген көзқарасы мысалы, сол басты орында тұрады деп ойлаймын. Иә, дұрыс әңгіменің жаны бар. Енді бүгінгі таңда біздің балаларымызды көбіне планшет, компьютерлік ойындар тәрбиелеп жатыр десек, ол артық емес. Бастата алмаймыз да бір жағынан. Иә. Менің енді ұлдарым да сол бастауыш сыныбында оқып жатыр. Біреу төртінші сыныпта, біреу екінші сыныпта мен мүлдем ұялы телефон ұстатпаймын. Үйде ұстамауға, тыйым салуға бар күшімізді саламыз. Әрине ол бізге оңай емес дегенмен де біз ата-ана ретінде соны қолға алып, соған өзімізше әрекет жасап жатырмыз. Жалпы жаңа өзің де сұхбатыңда маған ұнаған түсі бір сағаттан аспайды. Яғни оның да бір уақыты бар, иә? Жалпы балаларды қалай қорғаймыз? Бұл компьютер емес. Мен мысалы қанша психологтармен сөйлескенде сол спанжбобты көрсетпеуге тыйым салуға болмайды. Көрсету керек, бірақ бәріне шек керек. Мына дүниенің дұрыс бұрысын білмешін, ол кез келген ортада өзін ыңғайлы сезіну үшін ол бала бәрін көру керек, бәрін аздап білу керек. Бірақ та баланың досы әке-шешесі болғаннан кейін ол сырттан келер ақпаратты үйде қайта тексере алатын жағдайға жету керек. Балаға күнделікті жатар кезде мен бір нәрсені ғана құлағына құйғым келеді. Қандай жағдай болмасын, достарыңның ортасында өзің жат. Мен саған бәрібір көмектесуге әзірмін. Сен 2 алсаң да, сен 4 алсаң да, сен 5 алсаң да, сен мен қалай сол болмысың мен жақсы көремін. Қателігімді жасырамын деп еш уақытта тырыспа менен. Саған көмектесе алатын адам бұл дүниеде әке-шешең ғана. Қандай жағдайға түспесең де, нашаның жаман екенін, арақтың жаман екенін ол сырттан естіп білмеу керек. Оған тікелей әке-шеше арасында мысалдатып келтіріп отыру керек. Соңы немен аяқталатынын айту керек. Біз тек қана тыйым салуға тырысамыз,
болмайды ол жаман. Ал енді ол неге болмайтын түсіндірмейміз. Неге болмайтын түсіндірмейміз. Өткені соны көрсете отырып, міне бала, мына адам бомж болып кеткен себебі мектепте жақсы оқымағандықтан. Мұғалімінің әке-шешесінің айтқанын тыңдамағандықтан. Яғни соған жеткізбеудің жолдарын айтауымыз керек. Проблема бар, оның шығу жолдарын бірден айтуымыз керек. Міне, әке-шеше мен баланың арасындағы тығым қарым-қатынас осындай дәрежеге жету керек қой деп ойлаймын. Енді ол менде қырып жойып баратқан түгім жоқ. Менде ашуға болған, менде ұрсам, мен қатты ашуланғаным, мен қатты ашулансам, мен ваннаға апарам да ұрсып-ұрсып алам. Ол бала ваннада жылауы мүмкін, саған қарсылық білдіруі мүмкін, кейде есікті тепкілеуі мүмкін. Ештеңе емес. Мен ол бізді де сөйтіп тәрбиеледі ғой. Мен қарсымын, ойбай, біз бір күні Норвегияға жетіп қалмасақ екен, осы балаға көрсетіп жатқан қоқандылығымыздың барлығы мысалы, соны сырттағы адамдар бақылап, оны желіге салып, одан кейін оның әке-шешелік құқығынан айырып деген сияқты. Бізді де ұрып өсірді. Бізге де таяқ жедік. Ал қазір біреу таяқ жеп жатса, соны салып жіреміз, содан кейін оны... Яғни өмірдің жаман түсін біз көбірек тезірек көрсетуге тырысамыз. Жамандылық жағын көрсетеміз. Әр отбасының өзінің заңдылықтары бар. Кесінше жақсылығын, бақытты түсін көбірек көрсетіп насихаттағанның орнына... Араласуға тырысамыз. Араласқымыз кеп, ақыл үйреткіміз кеп. Біреудің отбасының өзінің принципі, заңдылығы бар. Сенің хақың жоқ оның ішіне көрген. Біреудің отбасының құпиясын ашуға тырыспау керек. Дұрыс. Рахмет, Ләйлә, өте жақсы әдемі сұхбат болды. Енді ұлдарың бар. Көзіңнің ағымен қарасындай білеміз. Құдай, сенің жолыңды берсе деген бір арман бар ма? Арман бар ғой, қарақат бар ғой, оны қалжыңдап та айтам. Бар, ол арман бар. Өзің де білесің, арман күйінше қалмаса екен деген арман бар. Нақты қадамдар жасалады ғой. Нақты қадам, балам енді өзі күн санап жүрген сияқты негізі. Сағадат, не деп айтады? Өзі айтады Сағадат. Сағадаттың айтқаны қызы. Айтшы. Қарындас керек пе? Саған қарындас керек пе? Әлде бауыр керек пе тағы? Қарындас. Жақсы. Ал анашым қашан ол бөпе әкелген күнде сұрайды. Анашым, сен қашан бөпе әкелесің деп. Тағы да айтып қояды. Әлі тоғыз ай керек қой ол деп. Түсінеді тоғыз. Балалар қазір барлығын біледі. Оның қалай дүниеге келетінін, ол іште қандай күй кешетінін талай қызықтарды естіп жүрміз енді. Тамаша, барлық армандар орындалсын. Алла тағала тілегімізді қабыл етсін. Көбейейік, көп болайық, бар болайық. Осы өсіріп отқан ұл қыздарымыз үмітімізді ақтай берсін. Қазір экранның ар жағында отырған көрермендерге айтқым келеді. Шын айтқанда түсінемін, қазір көбірек ойын сауықтық, болмаса көбірек осы шоу бағытында бағдарламалар өте көп. Бірақ соның ішінде әсіресе тәрбиеге ден қойып жүрген, әсіресе бала мен ананың арасындағы, әке мен баланың арасындағы қарым-қатынасқа ден қойып отырған бірақ бағдарлама осы. Бүкіл телеарналарды ашып қараңыз. Солай ма? Шында солай. Мен ол әдейілеп тұрып мақтап жатқаным емес, сондықтан басысы жеткізіп жатыр. Қарақат мүмкіндігінше күнде айтып жатыр. Осындай-осындай нәрселерге мән берсеңіздер екен деп. Бекерден бекер емес. Өйткені өзінің өмірде көргені бар. Өзінің қандай текті отбасынан шыққаны бар. Сондықтан сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі. Сағат 11-де. Сағат 11-де уақыттарыңыз, алтын уақыттарыңызды қиып көрулеріңізді өтініп сұраймын. Өте үлкен рахмет. Қазір 1-2 сағаттан кейін өзіңнің бағдарламаң басталады. Олай болса уақытыңды көп алмайын. Тағы да біздің ұжымның атынан рахметімізді білдіреміз. Тек қана сәттілік. Алда болыңыздар. Абыройлы болыңыздар. Рахмет. Біз әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Өнерді үйрен, үйрен де жирен дейді. Ана мен бала бағдарламасы тағы да жаңа нәрсе жасап үйретеді. Бүгін Жандос Шандос бен бірге пенеата деп аталатын ерекше ойыншық жасаймыз. Жандос, қош келдіңіз. Сонымен қандай ойын? Сәлеметсіз құрметті көрермендер, бүгін біздің достарымызбен бірге пенеата жасауды үйретеміз. Пенеата дегеніміз ол мексикандардың және оңтүстік Америка тұрғындарының ежелден келе жатқан ойынның бір түрі. Олар пенеатаның ішіне тәтті тағамдарды салып, оларды жіпке байлап, іліп қойып, жарып көңіл көтерген. Олай болса, біздің достарымызбен бірге қазір пенеата жасап көңіл көтереміз. Олай ма, достар? Дайынбыз ғой. Танысып олайық бірінші. Атың кім? Тұрзан. Айтөре. Айтөре. Малика. Малика. Айхан. Алихан. Ал кеттік олай болса. Жарайсыңдар, балалар. Ал қазір біз неден бастаймыз. Біздің пенеатымызды жасау үшін бізге әрине де жасауға ыңғайлы болатын құрал жабдықтар келеді. Оның ыдыстарға жет болады және де ақ түсті шарға жет болады. Оны шарды үрлеп, қазір оның үстіне қағаз жатсамыз. Әрине де бізге қажет болатын газет қағаздары.
әрине ол ПВА клей, түрлі түсті қағаздар қажет болады, жіп лентасы, және қайшы и ыстық клейлер қажет болады. Ал бастай олай болса. Және де қосатынымыз ол он болады. Ол барлық өз үйде бар екен деп ойлаймын. Олай болса, қазір біз шар үлеуден бастаймыз, балар. Балар, айтындаш, нау қандай түсті шар? Тамаша, жарайсың. Балар, ал сендер қандай түсті жақсы көресіңдер? Қызыл. Көк, қызыл. Қандай түсті жақсы көресің? Қызғылт. Сен? Қызғылт. Сен де қызыл, я, өзің де әдемі көйлек киіп кепсің, қып қызыл. Қанекі, балар, қазір біз біріншіден қағаз бөлшектерін алып, суға батырып, мына шарды бүйтіп қояқ, бізге жұмыс жасауға ыңғайлы болу үшін. Қазір біріншіден қағаз бөлшектерін осылайынан шарға жабыстырамыз. Тез жабысып қала ма? Ол тез жабысқат. Бірінші, біздің бірінші слойымыз, бірінші неден, бірінші қабатын біз қағаз бен суға батып жабыстырамыз. Қанеке, балар, бір-бірлеп ақырын жарайсың. Қанеке, жабыстыр, жарайсың. Қандай ақылды тамаша қызар, Қанеке. Сізде маған көмектесіңіз. Тамаша жарайсыңдар. Малика жабыстырды, дұрыс. Осылай жапсырып шығамыз. Осылай қағаздарды суға салып, бірінші қабатын осылай қағаз бен судан жапсырамыз. Біздің пенятымызға не қосатының білесіңді мен, балылар? Біз бүгін кәмпиттер қосамыз. Балылар, сендер кәмпит жеген жақсы көресіңдер мен? Тамаша. Ал, газет жапсырып болдық. Енді онымен шылап үстінен жағамыз ғой, е? Әрине, қазір біз енді балар тамаша жарайсыңдар. Ой, рахмет, қандай керемет көмекшілеріңіз. Өзімізге кәне шапалықтап қойық, жарайсыңдар. Тамаша, рахмет. Ал енді қалған газет қағаздарымызды алып, енді суымызға біз оны қосамыз. Көп мүшеде, оны кескілі мүшеде қосамыз. Оны ағаның өзі жасасын, балар. Тамаша жарайсыңдар, балар. Енді балар, айтыңдар, біз мінекей біздің суымызға оң қосық. Балар, оннан не жасайды? Қамыр. Қамыр, енді. Қамырдан нан жасайды. Қамырдан нан жасайды. Дұрыс, тағы не жасайды оннан? Бауырсақ. Бауырсақ жасайды. Сосын торт жасай ма оннан? Иә. Әрине. Ал енді біздің онымызға ПВА клей қосу керек. Бізде мынандай тамаша ПВА клейіміз бар. Оны қазір біз ақырын ғана асып. Бұл клейді балалар ұстамағаны жөн. Ересектер үйдегі аналарын, еумаса үлкен аға апаларын көмектесіп, қосып берсе дұрыс болады. Үйткені клей деген қауіпті, е? Әрине, балалар оны жеп қоймағандар қадалалу керек. Болмайды, е? Тамаша. Ал енді қазір біз ары-қара жалғастырамыз. Біздің қағаздарымызды осындай біз жасаған қоспаға батырып, ақырып қана жабыстырамыз, балалар, жарай ма? Тағы да жабыстырамыз. Екінші қабатын жасау керек бізге. Жақсы, жабыстырдық. Ары-қарай процесс қалай дамиды? Ал енді біздің пенятымызды біраз кептіріп алу керек. Қанша уақыт келеді? Ол мүмкін бір 4-5 сағатта келіп қалады. Келе ғой, келе ғой, айналайын. Сосын? Одан кейін біздің пенятымыз түрлі түсті қағаздан әші келейміз. Жақсы. Мінекей, екі қабат етіп, мұнандай қылып газетті жабыстырып алдық. Оны 4-5 сағат кептіруге береміз, солай ма? Әрине. Сондай-ақ енді біз студиядағы уақыт шектеулі болғандықтан, сіздің үйден жасап дайындап алып келген вариантыңызды көрсетсек көрермен. Біздің пенятты кептіргеніне дейін ол осындай күйге айналады. Ішіндегі шарды ақырын ғана кесіп, алып тастасақ болады. Және де түрлі түсті қағазбен мен айтқанда осылай әшекелуге болады. Қанеке, біз балармен әшекелеліп көрейік. Ал енді біздің пенятымыз кеп қолғаннан кейін, біз қолымызға ыстық клейді алып, және түрлі түсті қағаздарды алып, қазір әдемілеп тұрып, оны үлкендер жасасын. Жарай ма, балар, сендер пенятыны жасағанда? Жәк көмектесіп, ағаларыңа беріп тұрыңдар. Қағазды маған беріп тұрыңдар. Ал мен өзім жасайым, келісік пе, балар? Да. Тамаша, қандай ақылды біздің бүгін қонақтарымыз бар. Енді бұл ыстық клеймен жабыстыратын кезде, әрине оны балаларға сеніп тапсыруға болмайды. Үлкендердің жасағаны дұрыс. Оның енді қауіпсіздік тұсында ойлау керек. Бір ерекше әдемі дүние шығайын деп тұрған сияқты. Сонымен? Тамаша, ал енді біз баланың көмегімен бірге мынандай тамаша пенятыны әшекейледік. Ой, қандай. Ал енді біздің пенятымызды жіпке тағып қойу керек. Мынандай қайшының көмегін біз екі жақтан тестік. Оны енді оған ақырын ғана мынандай жіптерді салып, қазір
балаларыңызбен бірге оны жарамыз. Ал балалар қандай қызық болады екен, қазір бірге тамашалаймыз. Сонымен қазір мына жіпке тақтық. Ал енді біз пышақтың көмегімен мына жерді тестік. Ал енді кәмпиттерді толтырамыз. Кәмпиттердің орнына кез келген тағы да ойыншықтарды салуға болады. Көп деген заттарды толтырып, балалардың көңіл күйін тамаша көтеруге болады. Ал мына жерден де сала ғой, мына жерден де сала. Тамаша, жарайсыз. Кәнеке барын толтырайық. Жартысын пинятаға салып, жартысын жеп қоюға да болады, ә, балалар? Тамаша, жарайсыңдар. Осы процестің өзі балаларға өте қызықты. Балалардың мынау моторика, сенсорика дейді, мынау қолындағы қимыл қозғалыс арқылы дамуы, ой жүйесінің дамуына кәдімгідей ойын түрінде қызықты, иә, өте пайдалы. Әлінде қызықты. Тамаша, сізге көп-көп рахмет. Ал енді біз балалардың көмегімен пинятаны жарып көрейік. Ой, ең қызықты сәт. Бізді тамашалап отырған құлыншақтарға шашу болсын ана мен бала бағдарламасынан, иә? Ал енді бәріміз бірге. Бір, екі, үш. Қатыр, жарайсың, тағы да ұр. Тағы да бір рет соқ. Тағы да, опа. Жарайсың, ал енді балалар шашу. Шашу дейміз. Рахмет сізге, өте қызықты, әсерлі, пайдалы осындай ойын ұйымдастырып, біздің студияда оны көрсеткеніңіз үшін, алтын уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қараңызшы, балаларға өте ұнады. Ал біздің көрермендер сіздерге де ұнаған болса, үйде осылай жасап қайталаңыздар. Рахметімізді айтамыз. Сізге рахмет. Тәрбиеде ұсақ түйек деген түсінік болмайды, бәрі де маңызды, еш нәрсені ұмытуға хақымыз жоқ. Әл-Фараби бабамыздың адамға ең бірінші керегі тәрбие беру. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы. Ол келешекте оның өміріне опат әкеледі деуі бекер емес. Бүгінгі айтарымыз осы, аналарымыз аман, балаларымыз бақытты болсын.